Қайырлы кеш, қадірлі көрермен, эфирде жаңалықтар сіздермен бірге. Рахат Сейітхан сурд аудармада Оксана Чечка. Алдымен аңдатпаға зер салайық. Билік пен бұқара. Ел тарихында алғаш рет аудандар мен облыстық маңызы бар қалалар әкімдерінің сайлауы өтті. Жайлы және қауіпсіз қала. Сәулетшілер облыс орталығының дизайн кодын әзірлеп, шахар басшысының назарына ұсынды. Тағылымды кеш, Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында қазақ әдебиеті апталығы басталды. Елімізде жыл басынан бері жемқорлыққа қатысты 1500-ға жуық қылмыс тіркелген. Бұл туралы бүгін мемлекет басшысының қабылдауында болған сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Асхат Жұмағали баяндады. Оның айтуынша, 10 айда 1000-нан астам адамның ісі әшкере болды. Оның 150-ден астамы түрлі деңгейдегі басшылар. Олардан сот арқылы 280 миллиард теңгеден астам шығын өндірілген. Сондай-ақ, кездесуде президентке бірқатар қылмыстық істі тергеу амалдарының барысы жөнінде мәлімет берілді. Ал Қасым Жомарт Тоқаев жемқорлыққа қарсы жүйелі жұмысты жалғастыру жөнінде тапсырма берді. Өнеркәсіп және құрылыс министрлігі ArcelorMittal Теміртау компаниясының үкіметке өтуіне қатысты мәлімдеме жасады. Үкімет компанияның келісімдерін орындауға қатысты барлық жауапкершілікті қабылдап алды, делінген ведомство хабарламасында. 28 қазан күні Костенко шахтасында апат болып, 46 адам қаза тапты. Осыған байланысты кәсіпорынның меншік иелігін мемлекетке қайтару туралы жұмыстары басталған болатын. Дегенмен қос тарап серіктестеріне, тұтынушылары мен мердігерлерге ArcelorMittal Теміртауымен жасалған барлық құқықтық міндеттер сақталатынын жеткізді. Бұл ретте болат, көмір өндірісі, өркен кен орны, қосымша кәсіпорындар, соның ішінде Ақтау құбыр зауыты және тәуелсіз мемлекеттер достастығы елдеріндегі өкілдерінің құқықтары бар. Сонымен қатар барлық тапсырыстар, жөнелтулер, жеткізушілермен арадағы келісімдер күшін жоймайды. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев әнші Димаш Құдайбергенге тазының күшігін сыйлады. Бұл туралы Димаш өзінің әлеуметтік желідегі парақшасында жариялап, күшікке ғарышкер деп ат қойғанын айтады. Әнші тазыны ата-бабамыз ерекше қастерлеген, сондықтан құнды сыйлық екенін жазған. Ағымдағы жылдың 5-ші қарашасында ел тарихында алғаш рет аудан облыстық маңызы бар қала әкімдерінің пилоттық сайлауы өтті. Қостанай облысында сайлаушылар тізіміне 135198 азамат енгізілді. Дауыс беруге 65896 сайлаушы, оның ішінде есептен шығару куәліктері бойынша 15, дауыс беруге арналған үй-жайлардан тыс 629 адам қатысты. Кандидаттардың жалпы саны 15 болды. Сайлау науқанға аймақ бойынша облыстық маңызы бар бір қала және 4 аудан атсалысты. Барлық сайлау учаскелері талапқа сәйкес жабдықталып, заң бұзушылықтар тіркелген жоқ. В Костанайской области это было 4 района и 1 город. Костанай облысы бойынша Рудный Илықтар мен Алтынсарин, Денисов, Карабалық, Федоров аудандары қатысты. Облыс бойынша үлес 48,9% құрады. Ең белсенді болған Карабалық ауданы 11532 тұрғын дауыс берген, ал аз көрсеткіш жинаған Рудный қаласы. Сонымен қатар айта кету керек, бұл саяси науқанда азаматтардың мүмкіндігі толығымен қарастырылды. Сайлау учаскесіне келе алмаған тұрғындарға бюллетендерді арнайы үйлеріне апардық. Емханаларда 600-ден астам азамат дауыс берді. Сонымен Қостанай облысында Алтынсарин, Денисов, Қарабалық пен Федоров аудандарының және Рудный қаласының әкімдері сайланды. Дауыс беру нәтижесі бойынша Рудный қаласының әкімі болып Йоненко Виктор Николаевич сайланды. Ол өзінің еңбек жолын 1992 жылы Таран ауданы Николаевский совхозының машина трактор паркын пайдалану инженері болып бастаған. 1993 жылдан прораб, одан кейін Таран ауданының монтажник акционерлік қоғамының директоры. Қостанай сельхоз монтаж акционерлік қоғамының Таран филиалының бастығы. Әр жылдары Денисов, Мендіқара, Қарасу аудандарының әкімі, Қостанай облысы әкімінің орынбасары, Рудный қаласы әкімі қызметтерін атқарды. Федоров ауданының әкімі болып Исабаев Тауба Қайыржанұлы сайланды. Еңбек жолын 1985 жылы Целиноград облысында Селетин ауданы Селетинский совхозының қызметкері болып бастаған. Әр жылдары Қостанай, Федоров аудандарының әкімі қызметін атқарды.
Қарабалық ауданының әкімі болып, Руслан Болатұлы Халықов сайланды. Еңбек жолын 2009 жылы Қостанай қаласының халыққа қызмет көрсету орталығының инспекторы болып бастаған. Әр жылдары Алтынсарин, Қарабалық, Қамысты аудандары әкімдерінің орынбасары қызметін атқарды. Сайлауға дейін Қарабалық ауданының әкімі қызметін атқарған. Бұрын Денисов ауданы әкімінің орынбасары қызметін атқарған Руслан Жоламанұлы Қатпаев Денисов ауданының әкімі болып сайланды. Еңбек жолын 1999 жылы Қостанай қаласында Покровка жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас экономисті, директордың өндіріс жөніндегі орынбасары болып бастады. Қостанай облысы әкімдігінің құрылыс сәулет және қала құрылысы басқармасында бөлім басшысы, кейін басшының орынбасары, Қостанай су кәсіпорнының жетекші маманы, Қостанай қаласы әкімдігінің құрылыс бөлімінің басшысы және Қостанай қаласы әкімінің орынбасары қызметтерін атқарған. Алтынсарин ауданының әкімі болып Сартов Арнур Маратұлы сайланды. Еңбек жолын Ақмола облысы Көкшетау қаласының Агромаш холдинг акционерлік қоғамының сату бойынша менеджері болып бастаған. Қостанай ауданы әкімінің аппаратында бас маман, кейін бөлім басшысы. Федоров ауданы әкімінің орынбасары, Алтынсарин ауданының әкімі болып жұмыс істеді. Сәулетшілер облыс орталығының дизайн кодын әзірлеп, бүгін ол шахар басшысының назарына ұсынылды. Онда ғимараттардың сыртқы келбетіне, көшелердің жарықтандырылуына мән берілген. Жоба жайлы және қауіпсіз қала қалыптастыруға бағытталған, заманауи талаптарға сай. Биыл Теміртау қаласының сәулет орталығы Әл-Фараби даңғылы мен Байтұрсынов көшесін бейнелеу жоспарын әзірлеген еді. Оны құруға 18 миллион теңге жұмсалды. Енді дайын дизайн код облыс орталығының барлық көшелері мен ғимараттарына қолданылатын болады. Облыс әкімінің берген тапсырмасы бойынша қаланы жаңғырту қолға алынды. Визуализациялау барысында Теміртау қаласымен шарт жасалды. Егер ұсыныс қабылданатын болса, қаланың имиджін қалыптастыруға септігін тигізеді. Яғни артық элементтерсіз көрініс тартымды болмақ. Жобада жарнамалық белгілердің, конструкциялардың өлшемдері, тіпті түрлері де қарастырылған. Сонымен қатар ғимараттардың қасбеттері, кіре берісі үшін арнайы түстер таңдалды. Себебі қала әкімінің айтуынша, әртүрлі түстегі ғимараттар қаланың бірізділігіне кедергі келтіруде. Состав проекта выполнены. Экономикалық өндірісті ескере отырып, барлық объектілерді егжей-тегжейлі визуализацияланды. Ғимараттар архитектурасының даралығын, ағаштар мен жолдардың орналасуын ескере отырып, тұжырымдамалық ұсыныс әзірленді. Демалыс аймақтары бойынша стильдік шешім қабылданды. Дизайн код жергілікті жердің ерекшелігі мен ұқсастығын ескере отырып, қалалық кеңістіктің біртұтас көрінісін анықтау арқылы оны өзгертуге мүмкіндік береді. Қостанай облыс орталығы, ал орталық көшелер қаланың сәні. Сол себепті де орталықтағы ғимараттарды ретке келтіріп, шаһарды шырайландыру басты міндет. Алдымен біз бүкіл қаланың дизайн кодын жасағымыз келді, бірақ бюджет ақшасын үнемдеу үшін орталық көшелерден бастауды жөн көрдік. Алда басқа да көшелерді өзгертеміз. Осының нәтижесінде қаламызда қалыпқа келтіреміз. 2025 жылы ауылы аумақтарын абаттандыруды аяқтаймыз. Келесі жылдан бастап жасыл аймақтар бойынша пилоттық жобаны бастайтын боламыз. Жиын барысында мердігер ұйым дайындаған бейнематериал көрсетілді. Әкімдік кәсіп ашатын кәсіпкерлер мен тұрғын үйлерді салатын құрылыс компанияларына дайын дизайн код ұсынатын болады. Бұл ұсыныстар қаланы көріктендіруге бағытталған. Дизайн код служит разнообразию и включению в городской ландшафт различных культурных и общественных элементов, поддержкой и сохранения исторических и культурных памятников, а также создания общественных пространств, способствующих встречам и взаимодействию местного населения. Гүлім Қажымқызы, Алексей Руденко, Қостанай, телеарнасы. Ауыл ел бесігі жобасы аясында Қостанай облысында осы күнге дейін ауқымды жұмыстар атқарылды. Нәтижесінде ауыл аймақ ажарланып, әлеуметтің әлеуеті арта түскен. Мендіғара ауданында білім беру, мәдениет ошақтары жаңа кейіпке еніп, спорттық кешендер пайдалануға берілген. Жыл соңына дейін тағы бір нысан іске қосылмақ. Михайловская ауылында өнерлі тұрғындар аз емес. Олар ауыл кешін көңілді етіп, әрбір мейрамда іс-шаралар ұйымдастырып тұрады. Алайда қажетті музыкалық аспаптар жоқ. 1978 жылы салынған мәдениет үйде тозығы жетіп тұрған. Бұның бәрі ауыл ел бесігі мемлекеттік бағдарламасы аясында адам танымастай өзгерді. Өткен жылы мұнда күрделі жөндеу жұмыстары жүргізілді. Оған 160 миллион теңге бағытталған. Енді бұнда акт залы, кітапхана мен спорт залы да жұмыс істейді. Ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша үкімет бізге осындай бір жақсы жобамен ауылымыздың мәдениет үйін жөндеп берді. Енді арғартай
аппаратура, орындық, отыратын, соларды алып береміз деген жағдайлары бар. Сұраныс беріп қойды, енді соны күтіп отырмыз. Сосын мінекей біздің LED-экран бізге сатып берді. Бұл өмірде болмаған жағдай. Бұрындары оның орнына қағаздан жасап, баннерлер іліп, концерт болса, сондай бір қимылдар жасайтынбыз да. Қазір мына мен жақсы болды. Мендіқара ауданында білім беру саласына да ерекше көңіл бөлінуде. Бағдарлама барысында ағымдағы жылы Жангелдин жалпы білім беретін мектебінде күрделі жөндеу жұмыстары аяқталды. Жоба мерзімі 2 жылды қамтыды. Сонымен қатар аудандағы тағы 2 білім мекемесі жаңа кейіпке енді. 26 мектебіміздің биылғы жылы 3 мектебі күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Сол 3 күрделі жөндеудің екеуі 2 жылдық жоба и біреуі бір жылдық жоба. Оның ішінде бізде Краснопресин орта мектебі, оның ремонтының суммасы 279 миллион, биылғы жылы 6 айға созылды. Факт бойынша 5 айдың ішінде бітіріп, біз оны жаптық мектепті. Бүгінгі таңда балаларымыз жаңадан жасы күшті күрделі жөндеу жасалған мектепке барып жүр. Екінші күрделі жөндеуіміз ауыл ел бесігі бағдарламасы бойынша Жангелді орта мектебінде өтті. Ол 2 жылдық бағдарлама болды, яғни 22 жылы сыртқы құрылыс жұмыстары жүргізілді. Боровское ауылының спортты серік еткісі келетін балаларына да жақсы мүмкіндік жасалды. Елді мекенде көп ұзамай дене шынықтыру сауықтыру кешенінің құрылысы аяқталып пайдалануға беріледі. Текущую дату у нас ведется. Дене шынықтыру сауықтыру кешенінің ішкі құрылысы жүргізілуде. Әрбір бөлме құжатта көрсетілген жабдықтарға сай жасалып жатыр. Ғимараттың бірінші қабатында фитнес зал болса, екінші қабатында бокс. Грэпплингпен айналысатын жастарға арналған үлкен жаттығу бөлмесі болады. Ауыр атлетикаға арналған құралдармен жабдықтау ойда бар. Ғимаратты ағымдағы жылдың 1990 айында пайдалануға беру жоспарланып отыр. Айда кетейік, кешеннің жанында жабық мұз айдыны салынбақ. Жаңа әлеуметтік нысандардың айналасы толықтай абаттандырылатын болады. Рахат Сейтхан, Руслан Жабаев, Қостанай, телеарнасы. Қазақстан арқылы бидайды транзиттік тасымалдауға ресми түрде рұқсат етілді. Ауыл шаруашылығы министрлігі баспасөз қызметінің мәліметінше 2023 жылғы 25 қыркүйекте лицензияланған элеваторлардың, астық өндеушілердің және құс шаруашылығы кәсіпорындарына бидай әкелуді қоспағанда, үшінші елдерден және Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен теміржол көлігімен Қазақстан аумағына бидай әкелуге тыйым салынған. Министрлік Қазақстан аумағы арқылы бидайды теміржол көлігімен транзиттік тасымалдауға шектеу қойылмайтынын ескертті. Бұл ретте бидайды әкелуге енгізілген тыйым екі жақты түсіндіруді қажет қылмау үшін Ауыл шаруашылығы министрлігінің бұйрығымен Қазақстан аумағы арқылы бидайды транзиттік тасымалдауға тыйым салмау бөлігіндегі бұйрыққа өзгерістер енгізілді. Иволга алтын жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ауыл шаруашылығы күнін атап өтті. Кәсіби мереке қарсанында кәсіпорын үздіктері марапатталып, Әулиекөл және Науырзым аудандарының шаруаларына мемлекеттік наградалар табысталды. Еңбек адамдары қатысқан шара Аманқарағай ауылында өтті. Иволга алтын жауапкершілігі шектеулі серіктестігі ауыл шаруашылығы саласындағы жетекші кәсіпорынның бірі. Жыл сайын мұндағы шаруалар астық өсіріп, өндеуден жоғары нәтиже көрсетіп келеді. Ал кәсіби мереке қарсанында өңір экономикасының дамуына үлес қосып жүрген қызметкерлердің еңбегін еліп марапаттау кәсіпорын үшін дәстүрге айналған. Еңбек адамдары үшін ұйымдастырылған шараға қос ауданның әкімдері де қатысты. Қымбатты ауыл шаруашылығы қызметкерлері, сіздер қажырлы еңбектеріңізбен еліміздің экономикасын дамуына ғана емес, қоғамның әлеуметтік тұрақтылығына нығаюына да қомақты үлес қосып келесіздер. Барлықтарыңызды мерекемен құттықтай отырып, шын жүректен мықты денсаулық, амандық, болашаққа деген сенімділік, ауданымыздың, Қазақстанымыздың игілігі үшін жаңа маңызды жетістіктер тілеймін. Мереке құтты болсын, ағайын. Науырзым ауданының әкімі Мәди Ихтиляпов та кәсіпорын басшысы мен қызметкерлеріне жылы лебізін жеткізді. Примите самые искренние и сердечные поздравления с праздником Дня сельского работника. Кәсіпорын ұжымына алғысымды жеткізе отырып, мерекемен құттықтағым келеді. Халықтың игілігі үшін еңбек етіп жүрген жандар өздеріңіз. Бұл шара бірлік пен жақсылыққа деген сенімнің символы деп білемін. Еңбектеріңіз елене берсін.
Биыл шаруалар үшін ауарайы қолайсыз болды. Дегенмен салада оң нәтиже байқалады. Бұл жұмысшылар мен қызметкерлердің арқасы. Иволга-Алтын жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директоры Василий Розинов осылай деді. Я хотел бы, чтобы вы все улыбались и смеялись. Бұл шарада жұмысты ұмытып, сіздердің демалғандарыңызды қалаймын. Тамаша кештің куәсі болып, көңілдеріңіз көтерілсе деймін. Кәсіпорынның әрбір жетістігі сіздердің арқаларыңыз. Сіздерге бақыт, амандық пен жақсылық тілеймін. Аман ХПП, ИВР, Семиозерка жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Бұлар Иволга-Алтын кәсіп орнының Әулекөл және Наурызым аудандарындағы шаруалары. Бұл күні ешкімнің де еңбегі елеусіз қалмады. Старший повар полевой бригады компании ВР Зинаида Алексеевна Истомина. Ораз Жамелев, Семиозерка жауапкершілігі шектеулі серіктестігінде 2013 жылдан бері еңбек етіп келеді. Соңғы 3 жылда механизатор, жұмысын женілі жоқ, десе де барлығы ұнайды. Бастысы адал еңбек, дейді ол. Көктемде егін себу жұмысымен содан кейін жер өңдейміз, егін себу болғаннан кейін. Осын күзде егін жинау. Биылғы егін жинау уақыты ішкінгі де оңай етеген жоқ. Бірақ соған қарамастан біздің шаруашылық уақытында үлгіріп жинау алды. Марапатқа өте қуаныштымыз. Әрине бұндай марапаттар әр қызметкердің жұмыс істеуіне ынта береді деп ойлаймын өзім. Татьяна Кривцованың ауыл шаруашылығы саласындағы еңбек өтілі 23 жыл. Қазір Аман ХПП жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің басшысы. Ол нәзік жанды деген сөз жай түсінік екендігін айтады. Әйелдер қауымы кез келген салада еңбек етуге қауқарлы деген пікірде. Чтобы женщине работать в этой сфере, нужно... Қазір ауыл шаруашылығы саласында еңбек ететін әйелдер аз емес. Олардың бойында алдымен күш-жігер мен батылдық болу керек деп ойлаймын. Шыдамдылық пен қатты мінезде артық етпейді. Мереке қарсаңында құрметке ие болып жатырмын. Бұл менің 4-ші марапатым. Қуаныштымын. Салтанатты шара жергілікті және облыс өнерпаздарының концертіне ұласты. Марапатталғандардың арасында тракторшы, машинистер, технологтар мен инженерлер де бар. Сондай-ақ әр кәсіпорынның ұжымына да ерекше ықылас көрсетілді. Ұйымдастырушылар дәстүрлі шара әлі де жалғасын табатынын айтады. Жанар Ежанова, Родион Бабич, Қостанай телеарнасы. Қостанайда кейінгі кезде құмар ойынға, ішімдікке, нашақорлыққа салынғандардың қатары көбейген. Өзекті мәселені шешу үшін қалада арнайы стимул 16 орталық жұмыс істеп тұр. Орталық мамандары тәуелділіктен арылуға көмек береді. Лудомания, нашақорлық, алкоголизм, қоғамды құлдыратып, отбасылардың шырқын бұзып, елдің берекетін кетіретін зиянды әдет. Жақында ғана Қостанайда стимул психологиялық көмек орталығы ашылды. Мұнда жоғары білікті мамандар түрлі әдістерімен ем-дом шараларын өткізеді. Социальная реабилитация для зависимого. Тұтастай алғанда тәуелді жандарды 16 маңызды. Біздің орталықта арнайы кеңесшілер де, психолог мамандар да бар. Алғашқы кезеңде мәселені өзің қадағалағандай боласың. Бірақ бұл алдамшы сезім. Бізге көбінесе дерттің соңғы кезеңдерінде келіп жатады. Ал оны емдеу ұзақ уақытты алады. 16 мерзімі 5-6 айға дейін жалғасады. Тәуелділік бұл психологиялық дерт, эмоционалды тұрақсыздық, агрессия, қарыз бен несе, тәуелді адамның алғашқы және айқын белгілері дейді мамандар. Бұл дертті адам жалғыз өзі жеңе алмайды. Мамандардың көмегі қажет. Психологиялық қолдау әсіресе маңызды. Орталықта жеке жұмыс, топтық сабақтар және тренингтер арқылы емдеу жүргізіледі. Әсіресе сауықтыруда адамдармен тығыз қарым-қатынас көмектеседі дейді психолог маман. С точки зрения психологии. Кез келген тәуелді адамды әңгімелесу арқылы емдеуге болады. Топтық жұмыс арқылы біз бір-бірімізді түсінеміз. Адамдармен тығыз балансқа түсеміз. Бұлай айтқанда басқа адамдардың не сезінетінін анықтауға болады. Сонымен қатар орталық тәуелді адамдардың жақын жандармен тығыз байланыста болады. Ем-дом шаралары толықтай анонимді өтеді. Оңалту бағдарламасы ақылы негізде, десе де тәуелділіктен арылуды мақсат ететіндер үшін арнайы қайырымдылық жобасы қарастырылған. В рамках данного проекта. Қайырымдылық жобасы аясында анонимділік сақталмайды. Себебі біз емдеу барысын, нәтижесін, сондай-ақ кезеңдерін көрсетуіміз керек. Тегін емге қол жеткізу үшін арнайы байқау жарияланады.
Стимул орталығында бірегей әдістерді қолдану арқылы мамандар тәуелділіктен арылуға көмектеседі. Сондай-ақ психологтан тегін кеңес алуға болады. Жаңа өмір бастау ешқашанда кеш емес дейді мамандар. Шерхан Нұрханұлы, Радион Бабич, Қостанай телеарнасы. Лев Толстой атындағы Қостанай облыстық әмбебап ғылыми кітапханасында қазақ әдебиеті апталығы басталды. Рухани іс-шара аясында тағылымды тарихи және жас ақындардың поэзия кештері ұйымдастырылады. Апталық бірнеше мерейтойларға орайластырылған. Апталықтың алғашқы бөлімі Омар Шепиннің Амангелді Батыр дастанының жарыққа шыққанына 80 жыл толуына арналған. Жауға шапқан Ақсұңқар әдеби тарихы кешімен басталды. Бұдан соң жоспарда Сұлтан Махмұт Торайғыровтың 130 жылдығына орайластырылған қараңғы қазақ көгіне өрмелеп шығып күн боламатты көздері нашар көретін азаматтарға арналған. Сол сияқты суырып салма ақын Нұрхан Ахметбековтің туғанына 120 жыл толуына орай Торғайдың топ жарғаны дөңгелек үстелдері ұйымдастырылады. Внесли большой вклад в развитие нашей области. Жалпы кітапханамыз жазушылар одағының облыстық әкімдігінің мәдениет басқармасының қолдауымен өңіріміз бойынша қазақ әдебиетінің апталығын осымен екінші рет өткізіп отыр. Апталық аясында түрлі шаралар жүзеге асырылды. Танымал ақын жазушылармен кездесу өткізіп, өзімізге білім ала алатындай іс-шаралар ұйымдастырылады. Жоспарлар көп, алдағы уақытта соларды жүзеге асырып, оқырман көрермендермен бөлісуге асықпыз. Әдеби апталық барысында қостанайлық жас ақындар поэзия патшалығына саяхаттап өз туындыларын оқыт. Шын көңілмен сүйсе екен, кімді сүйсе, бір сөзімен тұрса екен, жанса, күйсе, қырмызы қызыл жібек бос балалар оған қолай болғайды бұрын десе. Келегіз бос балаға талаптылық, әртүрлі өнер, мінез, жақсы бол. Ал Ильяс Омаров атындағы облыстық қазақ драма театрының әртістері халық батыры Амангелді Имановтың 150 жылдығына орай тарихи қойылым қойып көрермендерді тәнті етті. Балғаша күресуге аңт етемін. Ендеше тұрмай, атқа қонайық. Атқа қонайық. Жүр, атқа қонайық. Басталып отқан апталықтың үлкен бір мақсаты бар. Бұл мақсат ең алдымен мына біздің рухани қазынамызды одан ары байыта түсу және облыстағы өңіріміздегі таланттардың есім анықтау шығармашылықпен айналысып жүрген кейінгі ұрпақты жаңа бір деңгейге көтеру, олардың шабытын ояту, сол сияқты мынау қалың жұртқа өзіміздің арамыздағы бар таланттарды таныстыру. Бұдан бөлек іс-шара барысында жазушы және драматург Төлен Әбдіктің туындылары сондай-ақ өнерімізге танымал басқа да көптеген жазушылардың еңбектері сөреге қойылып, мағлұмат берілді. Ауқымды іс-шараға ауыл аймақтың да мәдени қызметкерлері арнайы келген. Өте тамаша өтіп жатыр, сәтті. Осындай іс-шаралар көп болсын. Және де мынау айтатын жас өскелең ұрпаққа қазіргі мына смартфондарымыздан ештеңе ала алмаймыз біз. Оқу керек. Орталық алаңда кітапхана оқырмандарымен көркем сөзге шебер қала тұрғындарының қатысуымен «Жырлайды жан жүрегім» атты поэзия кеші жоспарлануда. Онымен қоса әдеби апталық Айдарбек Көшекұлы жайында жазылған «Еңбегі ел жадында» атты естеліктер жинағының тұсаукесерімен қорытындыланбақ. Айдан Аманатқызы, Руслан Жабаев, Қостанай телеарнасы. Қостанай облысының тұрғындары ерекше құбылысты суретке түсіріп алған. Түнгі аспандағы таңға жайып шұғыла түсірілген кадрлар әлеуметтік желілерде тарады. Оқырмандар облыстың түрлі аймақтарынан түсірілген суреттерді бөлісіп жатыр. Солтүстік шығыласын Лисаковс, Қостанай, Әулиекөл, Сарыкөл, Ұзынкөл, Жітіқара, Федоров пен Мендіқара аудандарының тұрғындары тамашалаған. Ол жақта аспан қызыл-жасыл түске боялды. Мұнда ерекше құбылысқа күн сәулесінің белсенділігінің жоғары болуы мен магниттік дауыл себеп болған. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, келесі кездескенше аман, сау болыңыздар!